Елді дүрліктірген күдіктілердің аты жөндері анықтала бастады. Бүгін нөмірі 2-ші қалалық сотқа бұлтартпау шарасын қолдану туралы шағым түсті. Бұған дейін мұнай сатып алып тасымалдаған күдікті Бауыржан Батыров Байғанин ауданында туған. Әйелі 3 баласы бар. Бұрын сотталмаған, қазір пәтер жалдап қалада тұрады. Күдіктінің тұрақты мекен жайы жоқ. Құлағының мүкітсі бар. Туған жеріңіз? 18-ші? 18-ші апрель. Туған жеріңіз? Байғанин ауданы Атасы. Қазақсыз, иә? Азамат болыңыз, Қазақ Республикасы. Біліміңіз қандай? Орташа. Отбасының жағдайыңыз? Үйленгенсіз ба? Жанұялысыз ба? Ойдасыз ба? Балаларыңыз бар ма? 3 балам бар. Кәмелет жасқа толды ма? Үй толды. Екеуі кәмелет жасқа толды. 20-да бұл 16-та үйленді. Сіздің тұратын жеріңіз қандай? Ау. Тұратын жеріңіз? Сегіз, 51, 23. 23-ші пәтер. Жұмыс істейсіз ба? Пока жоқ. Тағы бір күдікті Қаскенов Нұрлан 41 жаста, бұрын соңды сотталмаған Темір ауданы Шұбарқұдық ауылының тумасы, әйелімен кәмелеттік жасқа толмаған 5 баласы бар. Қаскенов отбасының жалғыз асыраушысы. Іс материалы бойынша Қаскенов пен Батыров осы жылдың 29-30 қараша күндері басқа да анықталмаған тұлғалардың көмегімен 40 текше метр мұнайды 1 текше метрін 35 мың теңгеден КамАЗ және МАЗ маркалы автокөліктермен тасымалдап, Мирал есімді тұлғаға сатқан. Аса ірі мөлшердегі тауардың шығару заңдылығын растайтын құжаты болмаған. Осылайша Қаскенов және Батыров өз әрекетімен Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 268 бабының 2-ші бөлігінде қарастырылған құқық бұзушылық жасаған үшін, яғни ұйымдасқан топқа немесе қылмыстық ұйымға қатысқаны үшін, сонымен бірге Қаскенов және Батыров өзінің әрекеттерімен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 197 бабының 4-ші бөлігі 1-ші және 2-ші тармақтарында көзделген құқық бұзушылық жасаған үшін, яғни қылмыстық топ болып аса ірі мөлшерде мұнайдың және мұнай өнімдерін шығарылу заңдылығын растайтын құжаттарсыз оларды тасымалдау, емдеу, өткізу және сақтағаны үшін айыпталып отыр. Қаскенов пен Батыровқа Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің ұйымдасқан топ қылмыстық ұйым құру және оларға басшылық ету, сол сияқты оларға қатысу, мұнайдың және мұнай өнімдерінің шығарылу заңдылығын растайтын құжаттарсыз оларды тасымалдау, иемдену, өткізу, сақтау, сондай-ақ мұнайды қайта өңдеу баптары бойынша айып тағылды. Бүгін олар сот залынан 2 айға тұтқынға алынды. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік